Жан, осы неге сен футболканы тастамайсың? Мынау ма? Иә. Е, жаным ау, мен футболистпін ғой. Мен мынау Барселонаға болеть етемін ғой мен. Не? Сен Мессиді білесің ба? Иә. Месси бүйтіп алдаған кезде бүйтіп бүйтіп соперниктерін бүйтіп өтіп, астында үш төрт адам жатып қалады ғой кәдімгідей ше. Білесің ба? Білмейді екен. Иә. Менің ағам да негізі футболға қызығады. Қойшы. Иә. Шынымен ба? Қызығады. Иә, ол да Барсаға болеть ететін шығар, иә? Білмейді екен енді ол жағын. Әне, ағам жүр екен, жүр, танысайық. Иә, иә. Дұрыс айтасың, брат. Иә. Қарындасым. Қалыңыз қалай, аға? Жақсы, қалайсыңдар? Жақсы, шүкір. Танысып қойыңыз. Есімі Шарапат, күйеу балаңыз. Шарапат. Футболистсің ба? Иә, иә, аға. Сіз Реалға болеть етесіз Реал. ба? Иә? Мен де Реал ғой, аға. Роналду ғой, Роналду. Ей, өзіміз екенсің онда. Реал ғой. Хала Мадрид. Хала Мадрид.